Ауылда жұмыс бар ма? Ең маңызды солға. Енді мен өзіме келетін болсам, өзімде жұмыс қазір енді бар. Осы жерде әйтеуір Құдайға шүкір енді. Жоқ жерлерде бар енді. Оны да айту керек. Жоқ, жетіспей жатқан жерлер бар. Ол енді келген кезде ол жұмыс переселенмен келген әрбір адамға біріне ұнаса, біріне ұнамай жатады. Ана зарплатасы аз болып жатады. 6 ай қысқа отын суы бар, мал асырайын десе, оның жем-шөбі бар, ауқаты бар. Енді оңай емес бұл жақта. Оның бәрін біліп, одан кейін бағдарламамен келген адамдардың бәрі осы жерде тұрып жатыр ғой. Осы жерге келгендердің бәрі жақсы. Келушілерге сол мемлекет тарапынан бір көмегі бар ма, әлде жергілікті тұрғындар көмектесіп жатыр ма? Бұл жерде мемлекеттің тарапынан бар ғой. Бар, бірақ негізі осы переселенеге да қазір 200 подъемный беріп жатыр ғой. Мен ойлаймын, бір реттік беретін жәрдем. Енді соны негізі қармақ берсе де, ондай ақша бермей ақ қойсын, переселенмен келген адамдарға да қолына қармақ жұмыс берсін. Зарплатасы бір дұрыстау. Енді бәрі әкім, директор, болмаса мұғалім болып келмейді ғой бұл жаққа. Әртүрлі тақырыпта келеді. Қара жұмысшы, біреу кәсіп ашам деп келеді. Сондайларға майшаммен қараса да сол жағынан келеді. Орташа жалақысы неше осы ауылда? Бұл жерде орташасы қазір ең төменгі зарплатаны 110 қылды ғой енді. Енді 250, сол 200, сол 110 сол жобағы. Бірақ енді бір нететін жердің бүкіл ағайын туысын, оңтүстікте болғаннан кейін бұл жердегі де ағайын ғой, бәріміз бөтен емеспіз. Бірақ енді екі ортадағы барып келу уақыт сол енді сол жағынан, одан кейін самолет Петропавловск мен Чимкенттің соның ортасына қойса да, сол логистика мәселесі сол жағынан сәл нетеді, келген адамдар қиналып. Вакансияда